Сәлем, достар! Мен эксперт нутрициолог Нур. Сіздермен бүгін біздің хит дуэтіміз протеин мен коллаген туралы ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Әдетте сіз протеин сөзін естігенде спортпен белсенді айналысатын адамдарға арналған бұлшықетті өсіретін химиялық қоспа ретінде елестетуіңіз мүмкін. Негізі протеин ақуыз деген мағынаны білдіреді, және біз ақуызды күнделікті тағаммен ағзаның зат алмасуын қалыптастыру мақсатында қабылдаймыз. Ақуыз жетіспеушілігі иммунитеттің әлсіреуіне, бұлшықет жұмысының нашарлауына, зейін қабілетінің төмендеуіне, әлсіздік пен шаршаңқылыққа алып келеді. Сонымен қатар өте жиі кездесетін анемия себептерінің бірі ақуыз жетіспеушілігі болып табылады. Бұл жиынтық ағзаның оттегімен қанығуын, энергияны арттырады, зат алмасуды жақсартып, бұлшықеттерді нығайтады, ақуыз мөлшерін ұлғайтып, гормондар жүйесін қалыпқа келтіреді. Стандартталған аминоқышқылдары бар балық коллаген қоспалары тырнақтың сынғыштығын төмендетеді, шаштың қалыңдауына ықпал етеді. Фитнес каталист таза балық коллагені ешкімді бейжай қалдырмайды. Себебі оның anti-age әсері сіздің теріңіздің тегістеліп, серпімділігінің артуына үлкен ықпал етеді.